Елордада самбодан әлем кубогының кезеңі басталды. Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында ұйымдастырылған байрақты бәсекеге 16 мемлекеттің спортшылары қатысып, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесін сарапқа салуға кірісті. Олардың арасында жауынгерлік самбо күресінің шеберлері де бар. Салтанатты ашылу рәсімінде сөз алған мәртебелі меймандар қазақ жерінде жалау желбіреген жарыстың мән маңызы зор екендігін және оған кіл мықтылар жиылғанын атап өтті. Каждый год проводится этот традиционный турнир. Бұл жарыс жыл сайын өткізіледі, бірақ Астанада алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Оның үстіне халықаралық самбо федерациясының кестесіне енген дүбірлі додаға 200-ден астам спортшы келді. Ерлер және әйелдер арасындағы бәсеке 9 салмақ дәрежесі бойынша өтіп жатыр. Алғашқы алтын медальді өзбекстандық бойжеткен еншіледі. Ол финалда моңғолиялық әріптесін тізе бүктірді. Мұнан соң Бозгілем төртіне көтерілген отандасымыз Бағлан Ибрагим грузиндік әріптесіне 4-6 есебімен жеңіліп күмісті қанағат тұтты. Есесіне тағы бір жерлесім жауынгерлік самбо шебері Наурызбек Дәулетбаев өзбекстандық Лютфелла Сайдаматовтан басым түсіп турнир жеңімпазы атанды.